сәлеметсіздер ме, отырыңыздар. Бізде жаңа саланың тақырыбы механикалық энергия, кинетикалық энергия және потенциалдық энергия. Ал дәптерімізді ашып, кітабымызды ашып, сұрап жазып аламыздар. Ал біздер механикалық энергияны өтпей тұрып, әуелі энергия дегенімізде соны түсініп алайық. Біздер күнделікті өмірде энергия деген сөзін көп қолданамыз. Өте көп қолданамыз. Кез келген адам энергия сөзін қолданады. Мысалы, энергия дегеніміз көп деген мына заводтарда, фабрикаларда жұмыс жасайтын құрылғылар, яғни электр двигательдері жұмыс жасау үшін оларға белгілі бір электр энергиясы керек. Сол сияқты автомобильдер, ұшақтар, самолеттер, олардың да жұмыс жасау үшін өзінің белгілі бір мөлшерде энергиясы қажет екен. Сонда біздердегі энергия деген ұғымымыз бір дененің жұмыс жасау қабілетін көрсететін физикалық шама екен. Қандай жұмыс жасай алатынын көрсететін физикалық шама энергия деп аталады екен. Сонда энергия ұғымын ең алғаш рет 1807 жылы Юнг енгізген екен. Ол грекше аударғанда қозғалыс деген мағынаны береді деді. Мысалы алып көрсек, біздер адамдарды жиі істейміз. Мына адамның энергиясы мол екен деп деген қайратты, қуатты адам екен дегенді жиі істейміз, иә? Значит, ол энергиясы көп адам деген сөз. Ал заттардан алатын болсақ, денелерден алатын болсақ, иә, энергияны қалай көруге болады, қалай білуге болады? Энергиямыздың өзі бірнеше түрге бөлінеді екен. Ішкі энергия, ядролық энергия, жылулық энергия және механикалық энергия. Ал бүгін мен сіздерге механикалық энергияны таныстырамын. Механикалық энергияның өзі екіге бөлінеді қалған. Жазып отырайық, және бір кездесіп. Екінші потенциалды кинетикалық энергия дегеніміз денелердің қозғалыс салдарынан туындаған энергия. Ал потенциалды энергия дегеніміз әрекеттесуші әртүрлі немесе дене бөліктерінің қозғаласуына байланысты анықталатын энергия. Ал энергия дегенді жалпы е әрпімен белгілейміз. Кинетикалық энергияны айыру үшін астына к деп салып қоямыз. Потенциалды энергияны е к деп саламыз. Яғни қозғалыс салдарынан туындаған энергия болғандықтан ол жерде міндетті түрде қозғалыс болу керек. Яғни қозғалыс бар деген сөз жылдамдық бар деген сөз, солай ма? Яғни дененің массасын оның жылдамдығының квадратынан көбейтіп тең екіге бөлетін болсаң, оның кинетикалық энергиясы пайда болуға болады. Ал потенциалдық энергия дегеніміз дененің массасын еркін кинетикалық энергияда, яғни жаңа айттым, қозғалыс болу керек, жылдамдық болу керек деп, иә? Сонымен қозғалатын барлық денелер жылдамдығы бар кинетикалық энергияға жатады. Барлық ұшатын денелер, ұшақтар, басқа да ұшатын тірі организмдердің барлығы осы кинетикалық энергияға кіргізуге болады. Және құлайтын заттар. Қалаларыңызды тақтаға салыңыздаршы. Мысалы қараңыздар, адам және жан жануарлар не үшін тамақтанады? Кім айта алады? Иә? Аяна? Адам және жануарлар энергия алу үшін тамақтанады. Иә, дұрыс. Энергия алу үшін тамақтанады екен. Және шам, тағы да басқа да құралдар қалай жұмыс істейді? Иә? Дәмен? Электр энергиясын пайдаланып жұмыс жасайды. Иә, электр энергиясымен біз барлығы электр энергиясына қосамыз, осылай ма? Немесе басқа құрылғылар қозғалу үшін не істеу керек? Иә, автомобиль қозғалу үшін энергия, двигатель қозғалыс керек. Қозғалыс керек, да? Дұрыс айтасыз. Оқушылар, мынау не? Қандай үйде тұр? Тыныштық үйде тұрған серіппеде жүгімізді дейді, массадағы жүгімізді ісек не жасады? Жұмыс! Жұмыс жасаған екен.
яғни біздегі потенциалдық энергиямыз артады, иә? Балалар, қарамызды пысықтау үшін видеоролик көріп алайық. Мына дене белгілі бір жылдамдықпен жоғары көтеріліп бара жатыр. Ауамен ұшып бара жатқан шардың энергиясы. Кез келген тірі организмдер мен механизмдердің жұмыс жасау үшін, жұмыс істеу үшін не қажет болды? Энергия. Сонымен тақырып түсінікті ма? Yeah. Енді осы видеоны қарасақ, осы есепті орындай байық. Бұл бүгінде сабақты сіздер құрылықпен жұмыс жасайық. Жаттығу 5-3 және жаттығу 5-4 есептерді шығарамыз. Сен талдап бере ала. Массасы 100 кг, дене 10 метр биіктіктен 3 метр биіктікке құлап түсті. Оның ауырлық күшінің жұмысын табу керек бір. Жұмыс табу керексің. Ауырлық күшінің жұмысы бізде потенциалдық энергиялардың айырмасына тен. Біріншіден біз әрбір потенциалдық энергияны тауып алу керекпіз. Иә. Yeah. Бізде екінші потенциалдық энергия 940 жоғын шықты. Бірінші потенциалдық энергияда 9800 жоғын шықты. Екеуін азайып сәнінде? Екеуін айырмасынан бізде 6860 жоғын шықты. Оны кило жоғын айналанда 6,86 Молодец. Есемін дұрыс, отыра ғой. Яғни біздерде қазір топтық жұмыс болады. Бірінші сіздерді ортаға шақырамын. Ортаға келіңіздер, содан кейін барып, топтасып отырамыз орындарымызға. Топтық па, бәріміздің белгілі бірнеше физикалық құрал жабдықтар арқылы біздер бөлінеміз. Қараңыздар, мыналар не балалар? Қараңыз екен. Ал мыналар осылар арқылы біздер қазір сіздер бір-бірден келіп таңдай байыңыздар, давайте. Таңдайыңыздар, келіңіздер. Любой таңдайыңыздар. Таңдайыңыздар. Дұрыс, молодец, отыра ғой. Бала, келесі сіңім айтады.
жетейік. Яй-яй айта ғой. Бұл-бұл-бұл. Энергия жұмыс сияқты джоули мүшенеді. Бір джоули тимбоады бір ват көбейту бір секунд. Иә. Аха, дұрыс. Дұрыс. Жұмыста энергиясының өлшем бірдегі ретінде киловатт көбейту сағат. Қолданылады. Көбейту сағат қолданылады. Аха, дұрыс отырамын. Бірінші топқа бірінші сеп, екінші топқа екінші сеп, үшінші топқа үшінші септі берем, тиісті есептерді шығарып алыңыздар. Қайсысы есептерін шығарыңдар ма? Болдыңдар ма? Қайсысы? Так, айналдырдың, я дұрыс. Бар ма? Так, я дұрыс. Так, сапа тұру болды. Үш тобы. Иә-иә. Аха. Иә, дұрыс, дұрыс. Так, дұрыс, дұрыс. Так, не бірде. Так, келесі. Маста тобы. Аха. Иә, дұрыс. Иә. Штрихтап. Бірақ дұрыс шығарып. Отырсы нәрсе. Аха, дұрыс. Так, келесі балдар мынаша. Дикту сұрақтар десе. Так, бір минут ойлануға уақыт берем. Кімге жауап бар? Кімге жауап шықты? Кімге айтсам екен? Сәке? Барбарисіп айта аламыз. Қандай жағдайда сенің ең жақсы бар деп айтуға болады? Мен ойлаймын бұл саласында. Иә, дұрыс. Келісейік па, балалар? Иә. Оқушылар екінші сұраққа кім жауап береді? Иә. Қайырлы. Физикалық шамады, механикалық энергия деп отырмыз. Дұрыс, сәл іздесек па? Иә. Иә. Рахмет. Үшінші сұраққа кім жауап береді? Кімге бар жауап? Иә, сен? Дененің кинетикалық және потенциалдық энергиялары қандай шамалар деп. Дененің кинетикалық энергиясы жылдамдыққа тәуелді. Ал потенциалдық энергиясы не үшін олай деп айттым? Дененің кинетикалық энергиясының формуласы М, В квадрат бөлігі метр. Ал потенциалдық энергияның формуласы М, Ж алшық көрсетесін. Отырамын. Дененің кинетикалық және потенциалдық энергияларының формулалары. Я алжасалысты? Я қашты. Балла, тексер өлкіраңыз, я дұрша дұрман. Қайсы дұрсын айта ба? Кинетикалық энергияның формуласы М, В квадрат, бөлінген 2. Ал потенциалдық энергияның формуласы М, Ж, Аш. Молодец, ұқырамын. Өте жақсы. Бірақ та маста тобы біздерде көріп тұрсыздар, ең жақсы үлкен нәтиже көрсетті. Енді қалған екі топ, күш тобы мен салмақ тобы тең түсті. Қарайсыздар, мен сіздер үшін қатты қуаныштымын. Сабағымыз аяқталып келе жатыр. Ендеше келесі рефлексияны жаңа шегейік, балалар бүгінгі сабақта қандай не түсіндіңдер, нені білдіңдер, нені қолдана аласыңдар, соны маған жазып бере қойыңдар, жарай ма? Оқтағы ал, іріңдер шақтаға. Іле қойыңдар. Ендеше оқушылар үйге тапсырма, бүгінгі өткен 38-33 параграфтерді оқу, жаңа қалыптылған 5-3-5-4 жаттығыларды аяқтау, есептерін шығару, және артындағы сұрақтарға жауап беру. Жаңағы айтқан бағаларды есептерге қойып, жақсы қатысқандарыңызға рахмет. Сабақты осымен қорытындыладым. Сау болыңыздар.